жаңа күннен жақсылық күткен барша көрерменге қайырлы таң, қайырлы таң. Бүгін 31-ші арнаның тікелей эфирінде әдеттегідей таңғы 7-ден 9-ға дейін таңсәрі бағдарламасы. Доброе утро, друзья! Мы рады вновь приветствовать вас в прямом эфире 31-го канала. Бүгінде сіздерге қызықты, пайдалы, қажет ақпараттар айтамыз, сондықтан таңсәріні үзбей көріңіз. Я, көтеріңкі көңіл күймен таңсәріні бастайыз! Друзья, с вами в прямом эфире программа «Таңсәрі», и мы ее ведущие Баян Бахкелді и Бахтияр Байсерік. Сегодня вторник, 11 октября. Сегодня во всем мире отмечают Международный день девочек. Да, не путаем его с 8 марта. Этот праздник призван защищать наших дочерей, сестренок и обратить внимание на их проблемы. А этот год в Казахстане, как вы знаете, объявлен годом детей. Поэтому мы всегда рады знакомить вас с молодым поколением. Но сначала я хочу поделиться с вами новостью, которая обрадовала всех казахстанцев. Как вы знаете, сборная Казахстана по футболу будет играть в отборочном туре чемпионата Евро-24. Да, наши футболисты сыграют с Данией, Финляндией, Словенией, Северной Ирландией и Сан-Марино. Так вот, для всех этих стран сборная нашей команды самый неизвестный из всех игроков. Поэтому в зарубежных СМИ выдвигают предложение, как пройдет турнир. Самым опасным игроком нашей команды они назвали полузащитника Бахтиёра Зайнутдинова. Британские журналисты написали, что он, цитата, «очень опасен». На его счету 10 голов в 24 матчах. Ух ты! Прекрасно. Кстати, в этом же тексте говорится, что Северная Ирландия ранее никогда не играла с Казахстаном, так что для всех это будет первый матч. Надеемся, что он пройдет успешно для нашей сборной и, конечно, будем болеть. Казахстан начнет отбор к Евро 23 марта. Это будет домашний матч против Словении. Да, а у нас сегодня в гостях будет талантливый юный футболист. Предлагаю посмотреть, как проходят его тренировки. А после познакомимся с ним лично на нашей студии. Дух соревнования и защиты своей территории у мальчиков в крови. Юный футболист по имени Руслан знает это не понаслышке. Всем доброе утро! Меня зовут Руслан, мне 11 лет, и я занимаюсь профессиональным футболом. Моя позиция в команде – вратарь. Сейчас я продемонстрирую вам свои фишки. Руслан показывает нам финты – хитрые футбольные уловки, которые вводят соперников в заблуждение. Такие навыки требуют не просто упорных тренировок, но и врожденной реакции и координации. Помимо футбола, я очень люблю путешествовать. Поэтому моя главная мечта – попасть в Бразилию, родину настоящего дворового футбола. Футбол – игра стратегическая. Юные игроки развивают не только физическую форму, но также учатся планировать, строить тактику матча и работать в команде. Вау, футболист, будущая звезда, будущий обладатель золотого мяча у нас в гостях, Руслан. Да, Руслан Мустафаев и его отец Тимур Мустафаев сегодня у нас в гостях. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Добро пожаловать. Спасибо. Как Спасибо. Ваше настроение? У меня все отлично. Мое настроение великолепное. Я готов к этому эфиру сегодняшнему. Классно, молодец. Ну так давай начнем наш эфир. С каких лет ты ходишь в футбол? Я занимаюсь футболом вообще с 5 лет. Ух ты, молодец. Раньше я играл. А сейчас тебе? Сейчас мне 11. Молодец, 6 лет уже занимаешься, да? Прекрасно. Какие успехи? Вообще я стал отличным вратарем нашей команды, надежным стал. Могу контролировать игру сам, без тренера. Всегда могу поддержать команду. И очень с ней вместе могу вместе с ними соображать. Ну, я считаю, то, что я заслуженный лучший вратарь прошлых турниров двух. Молодец, турнира, если скорее. Ты уже такой заслуженный вратарь. Да. Есть слово, что хороший вратарь – это пол команды, да? Да. Кто твой кумир из вратарей? Мануэль Нойер.
Мануэль Нойер, да. Это игрок сборной Германии, футбольного клуба «Бавария», да? Угу, а почему, да, он тебе нравится? Потому что мне его нравится игра ногами. Он играет ногами технично, он мозг всей команды, я считаю. Угу. До половины поля выбегает, да? Да, тебе это нравится? Да, мне это нравится. Да. А то, что опасность оставить ворота в пустых, это как? Ну, я считаю, что Мануэль Нойер даже при такой опасности сможет добежать, потому что у него бег очень развит, ага, он может быстро бегать. Ну, я думаю, то, что Мануэль Нойер отличный вратарь. Тимур, да. Баян, вы можете пообщаться, а мы с Русланом. Я тоже думаю, что у вас прям какой-то футбольный прям разговор. Тимур, я хочу у вас спросить, как воспитать такого мальчика, чтобы он был всесторонне развитым? Вот мы видим, что и самооценка у него все хорошо, да? Мы каждый день с психологами обсуждаем эту тему и говорим, что в последнее время у ребят заниженная самооценка. Мы видим сейчас обратную картину. Как воспитать такого сына? Расскажите, пожалуйста. Во-первых, наверное, немалая заслуга это матери. Мама у нас как раз психолог тоже. Поэтому, да, поэтому с самооценкой у парня точно все в порядке. Ну, а в целом, мне кажется, что футбол это, ну, вообще любой спорт, в который вы отдаете детей, особенно мальчика, если на футбол, это всегда огромная дисциплина. А дисциплина, как следствие, будет за собой тянуть все остальное. То есть будет и распорядок дня, и мысли правильные у детей будут. И просто некогда будет отвлекаться на все то, что может и губить их самооценку, и все остальное. Поэтому я вообще призываю всех отдавать спорт, неважно в какой, это всегда будет только на пользу идти. Без фанатизма, но для ребенка, для развития это будет супер. Замечательно. А чья инициатива была отдать Руслана в футбол? Да, на самом деле есть случаи, когда не нужна инициатива, дети сами себя проявляют. Он ходил на Руслан сам выбрал, да? Он ходил на восточное единоборство, и по ходу дела выяснилось, что ему понравился футбол. И мы просто как родители, которые должны обеспечить его. Да, а вы сами интересуетесь футболом? Да, я интересуюсь. Я без фанатизма, то есть я не играл прям профессионально никогда, и не было какого-то там нереализованного, да, как говорят сейчас. Да, часто, да, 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 вот я про это и хотел спросить. Понял, детей, да? Нет, а мы просто любим спорт, мы любим дисциплину. А у нас есть еще дочь, которая не ходит никакой спорт, мы сейчас ее отдаем. И я вижу даже вот на примере двух детей, какая огромная разница, когда человек ходит и когда не ходит на спорт. Ну, а в целом, нет, мы болельщики, ярые болельщики, и мы планируем еще в этом году попасть на чемпионат мира. Но в Катар. Так что дай бог. Почему я спрашиваю? Потому что, вот как вы сказали, Тимур, нереализованная мечта. У моего папы, например, это было, чтобы стать боксером. И он отдал меня в бокс, Руслан. А мне это не понравилось. Ну, я два года походил, а потом ушел в футбол так же, как и ты. Прекрасно. Поэтому, оказывается, Бахтияр сегодня такой активный и задает все вопросы футболисту. Да, конечно. Я болельщик футбола. Ага. Я хочу спросить у Руслана. Руслан, какие еще у тебя есть увлечения, хобби, кроме футбола? Вообще, я очень люблю математику. Я постоянно, если есть Олимпиада, то вот примерно у нас скоро будет Олимпиада, я хотел бы на нее записаться. Ну и хочу в ней участвовать. А так я очень люблю еще гольф, очень люблю играть в гольф. Классно. А сейчас мейнстримом стало ходить на ментальную арифметику. Как тебе ментальная? Вообще я ее не люблю, нет. Мне нравится просто обычная, спокойная, где спокойно тебе задают вопросы, ты их решаешь сам, все делаешь сам. Где меня не напрягают, где я могу после задач поехать на тренировку, да? Да, да. Хотим увидеть, как ты обращаешься с мячом. Можно? Да, давай посмотрим. Бахтияр, ты тоже можешь быть. Ну, я... молодец. Ого, вот. Класс. Вот так я не умел. И не умею до сих пор. Молодец! Супер. Это утренняя зарядка у нас была. Да, мне кажется, сейчас смотрят нас сейчас дети, и, наверное, мальчики хотят тоже, как Руслан, пойти в футбол и научиться таким трюкам, да? Сколько времени ушло, Руслан, надо Вообще, научиться? Над этим я занимался в Турции, я там занимался со специальным тренером, я там оттачивал свои навыки, которые у меня плохо получались, и также учился принимать мяч, набивать его. Хорошо. Примерно ушло, может быть, месяц, может, два даже. Где-то так ушло. Поговорим о нашей сборной по футболу. Ты смотришь матчи национальной сборной Казахстана? Да, вообще смотрю, но редко, когда бывает.
Как вот тебе наша сборная? Ну, кто вообще они хорошо играют. Фаворит, кто у тебя? У меня вот мне очень нравится наш вратарь. Он прям хороший, он прям видно, то, что Шацкий. Надежный. Да. Он видно, что он надежный, помогает команде. Я даже помню, смотрел матч. Наша сборная играла против сборной Швейцарии. Да. И тогда я помню, как вратарь пропускал, но потом он поддерживал команду. Да. И они шли вместе все в атаку и в итоге выиграли эту игру. Да, вырвали победу. Молодцы. Недавно, вот, например, сборная Казахстана, ну, как, наверное, ты знаешь, да? Выиграла Лигу наций. Да, знаю. И сейчас выходит в отборочные Евро 2024 года. Как ты думаешь, какие шансы у нашей сборной? Ну, я думаю, я бы хотел, чтобы они попали в финал и там выиграли. Мне хотелось бы увидеть их либо в полуфинале, либо в самом финале увидеть их. Мы все надеемся, что Казахстан победит. А теперь поговорим, вот кем ты хочешь стать в будущем? Давай о будущем. Да, ты сейчас занимаешься футболом. И какие мечты у тебя есть, если ну, есть? Ну, я хочу стать профессиональным вратарем, играть за нашу сборную и защищать честь нашего Казахстана. Прекрасно. Молодец. Тимур, а вы что ожидаете от сына в будущем? Я, главное, хочу, чтобы он реализовал все свои мечты. Какой он путь выберет сам по жизни, я всегда буду поддерживать. Если это будет, конечно, футбол и профессиональный спорт, вратарь, сборная Казахстана и все остальное, я всегда буду рядом. Это самая главная задача родителей, мне кажется. Классно, замечательно. Я тоже поддерживаю. Как классно, у нас в эфире отец говорит, о чем он будет ждать, что он будет ждать от своего сына. Да, я думаю, это самое адекватное ожидание от ребенка. И мы, конечно, желаем побед, только побед и реализации всех мечтаний и всех целей. Удачи в Катаре, и мы надеемся, ты приедешь с победой. Спасибо. Да. Удачи, спасибо вам большое. Спасибо большое. А у нас, дорогие телезрители, небольшая реклама, потом мы вернемся. 31 арнаны енді ғана қосып, таң сәріні көріп отырған барша көрерменге қайырлы таң. Достар, еске саламыз, бағдарламаның WhatsApp нөмірі қосулы тұр. Егер құттықтау жолдағыңыз келсе, мархабат, WhatsApp-қа хабарлама жазыңыз, біз міндетті түрде оқимыз. Я, құрметті көрермен, сонымен қатар 8-727-312-10-20 нөміріне хабарласып, ой бөлісіп, пікірлеріңізді айтсаңыздар, немесе қонақтарға сұрақ қойсаңыздар да болады. Бақтияр, президент Қасым-Жомарт Тоқаев биылғы халыққа жолдауында жастар арасында кәсіпкерлікті дамыту мәселесін қозғап өтті. Қазіргі таңда кәсіпкерлікті дамытуға арналған бағдарламалар жетіп артылады. Кәсіпкер атанғысы келетін кез келген азаматқа мемлекет тарапынан жан-жақты көмек көрсетіледі. Тіпті арнайы гранттар да тағайындалған. Тек ынта мен жігер және күшті бизнес идея болса, жетіп жатыр. Ал егер кәсіпкерлікті дамытуға арналған бағдарламалар туралы мүлдем естімесеңіз, келесі сюжетті көруге кеңес береміз. Өйткені тілшілер бірнеше бағдарлама туралы айтып береді. Негізі бар ғой, аяулым, менің бір бала күнгі арманым бар. Андай бизнес ашып, бизнес леди болғым келеді шы? Енді ашпайсың ба? Енді оған тәжірибе керек, қаражат керек, білмеймін. Біздің мемлекетімізде неше түрлі бизнесті қолдайтын бағдарламалар бар ғой, неге қолданбайсың? Қандай ол? Мысалы, бизнестің жол картасы 2025 деген бағдарлама бар. Бизнестің жол картасы бағдарламасы үдемелі индустриалды инновациялық дамыту бағдарламасын іске асыру механизмдерінің бірі. Бағдарламаның мақсаты экономиканың шикізаттық емес секторларындағы өңірлік кәсіпкерліктің тұрақты және теңгерімді өсуін қамтамасыз ету. Сонымен қатар, бар жұмыс орындарын сақтау және тұрақты жұмыс істейтін жаңа жұмыс орындарын құру. Бизнесі жол картасы бағдарламасы негізі екінші кезең қазір жүргізіп жатыр. Бірінші кезең 20 жылға дейін болатын. Жалпы бұл бағдарлама екінші кезеңі 2019 жылы 24-ші желтоқсаннан бастап үкімет қаулысымен жүзеге асырылып жатыр. Жалпы Алматы қаласы бойынша айтатын болсақ, Алматы қаласында негізі екі кезең негізінде қайтарымсыз грант беріледі. Қайтарымсыз грант негізінде бірінші кезең өзінде 100 миллион теңге, яғни 5 миллионнан беретін болсақ, бұл кетеді бізде 200-ге жуық жеке кәсіпкерлер бизнесіне қаржы ала алады. Ал қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы жұмыс істеп тұрған кәсіпорындардың қуатын жүктеуге, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлары бойынша елдің қауіпсіздігін қамтамасыз етуге, сондай-ақ оларға халықтың қол жетімділігін арттыруға мүмкіндік береді. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы шеңберінде кәсіпкерлерге 6% мөлшерлеме бойынша жеңілдікпен несие беру ұсынылады.
несие сомасы шектелмейт, ал субсидиялау мерземе 10 жыл. Қарапайым заттар экономикасы бұл тоже 2020 жылдан бастап жүзеге аса бастады. Жалпы алған кезде негізінде бұл жерде несиелендіру, несие беру болып табады, және де бұл жерде үлкен сома негізінде көбіне отандық өнімдерді егерде экспортқа шығаратын болса, және де азық түрік дейді, өмірге қажетті экономикалық басым сектор бар негізінде азық түрік, сонымен қоса киім, тамақ деген сияқты осы негізінде береді. Жалпы алған кезде 600 миллиард осы уақытқа дейін берілген, оның ішінде бөліп көрсететін болсақ өндіріске 400 миллиард теңге бөлінген, ал негізі қайта өңдеу дейміз, яғни бір өнімді екінші рет қайта өңдеуге 100 миллиардқа жуық бөлінсе, жалпы азық түрікке 100 миллиард теңге бөлінген осы уақытқа дейін. Жыл сайын елімізде шағын және орта бизнесті дамытуға арналған түрлі бағдарламалар іске асырылып келеді. Сондықтан мүмкіндіктен шет қалмай, кәсібіңізді бүгіннен бастаңыз. Да, действительно, сегодня получить кредит стало слишком легко, и кажется, это далеко не плюс. Как обращаться с микрокредитами и не попасть в долговую яму, мы сегодня обсудим с нашим гостем Бибинур Шералиева, руководитель социального проекта «Скерс». Доброе утро, Бибинур. Доброе утро, Бибинур Ханым. Вот мы сегодня рассказали о программах, госпрограммах, но есть еще один минус, то есть мы хотим развивать свой бизнес, но под это берем займы, да? Микрокредиты, микрозаймы стали мейнстримом, можно сказать, в последнее время трендом. Берут кредиты и не могут выплачивать. Это от финансовой неграмотности, да? Вы занимаетесь именно тем, что просвещаете народ и выводите их, ну, как социализируете, да. Расскажите, пожалуйста, об этом проекте. Вообще, это масштабно-социальный проект «Скерс». А он вообще у нас в Казахстане впервые вышел на такую масштабную арену. Это у нас от городского акимата. Этот проект я веду именно для тех, кто остался закредитованным и не могут выйти из этой кредитной кабалы. И таких людей мы консультируем, разъясняем, как выйти из трудной жизненной ситуации в этом положении. Да, на самом деле у нас от своей финансовой неграмотности вообще наши казахстанцы погрязли в долгах. Они у меня вот, допустим, обращаются многие, в основном у меня категория СУСН, это социально уязвимые. От 5 до 27 микрозаймов на одном человеке есть. Ух ты! Да. Дорогие телезрители, если у вас будут вопросы некоторые, то телефон студии вы видите на своих экранах, можете обращаться. Да, позвоните и задайте вопрос Бибинур Ханым. Мы хотим задать вопрос. Бибинур, я хотел спросить про разницу между микрокредитами и кредитами. В микрозаймах обычно процентная ставка, она очень высокая, и его легче получить, потому что... За несколько минут буквально. Да, буквально онлайн, вот, онлайн выдачи кредитов, легко доступность, его привели к тому, что у нас население начало активно им пользоваться. Прежде чем в таких обыкновенных кредитах, там процедура более сложнее. Там смотрят ваши доходы, там смотрят на вашу стабильность. И банки все равно, когда выдают кредит, они больше работают с рисками. А в микрозаймах это попроще. И у нас популярны стали всякие разные микрозаймы, легко доступные. Но есть еще такой момент. У нас вот на рынке есть 243 организации, которые выдают микрозаймы. Из них только 60 имеют госреестре, состоят они. И из-за этого сейчас вот те, кто ко мне обращаются, мы выявляем. Те, кто не состоят в госреестре, мы составляем списки и отдаем их в АФР. Это агентство финансового регулирования республики. И такие неблагонадежные компании все-таки, я думаю, надо закрывать. Во-первых, те компании, которые не имеют государственного реестра, они не должны заниматься такими финансовыми продуктами. А у нас на рынке они есть.
К сожалению. Да. То есть каждый человек онлайн даже может оформить на себя микрокредит, и их может быть несколько. Их может как быть. Как отслеживать вот эту? Вы знаете, вот до буквально до августа месяца это было возможно, потому что у нас первое кредитное бюро, когда она выставляет вашу платежеспособность, вы где взяли кредит, эта база обновлялась в течение 15 дней. И за счет этого могли люди в течение 15 дней получить во всех микрокредитных организациях кредиты, потому что там не прослеживалось. А сейчас это буквально с августа месяца сделали обновление один день. Но люди умудряются за один день даже 5-6 кредитов понахватать. Одновременно подают они онлайн в несколько организаций, и получают одобрение, успевают вытаскивать. А насколько безопасно вот брать кредиты в этих микрокредитных организациях? Ведь мы знаем, что эти кредиты, микрозаймы, так скажем, выдают роботы, терминалы обычные. Опасность есть. Опасность есть. В плане того, что, вот знаете, если, допустим, любой человек финансово неграмотный, не имеющий стабильного дохода, но ему очень нужны деньги, он начинает оформлять и брать кредиты, это для него большая опасность. Он обязательно уже после получения, после первого месяца, он уже оказывается неблагонадежным клиентом в банках. И об этом не думая, очень наши многие граждане брали кредиты. А, то есть микрокредиты влияют на кредиты в больших банках? Конечно. То есть эта кредитная история будет отображаться везде? Она уже все, она отображается, и в первый же месяц накладываются аресты на счета, начинают работать частно-судебные исполнители, и начинается вся процедура в законном порядке. С этим обращением мы обратились в правительство. Но здесь, конечно, наверное, извините, что перебил, если ты не закрыл платеж, да? Да. А, в этом случае, понятно. Вот смотрите, человек берет сразу одновременно 5 микрозаймов, там очень высокая процентная ставка. По каждому займу, допустим, ему надо платить где-то 20, 30, 40, 50 разных. А у него нету стабильного дохода. Все уже. Он начинает лезть в другой микрозайм, чтобы перекрыть этот микрозайм. И тем самым, вот в данный момент я работаю с мать-одиночкой. Ей нужны были деньги. И она без конца обращалась, получила один, потом, чтобы перекрыть этот, получала другой, и тем самым у нее подряд 10 микрозаймов. И в конечном итоге даже ее выгнали из дома, и она оказалась в доме мамы с долгами. И таких ситуаций немало у нас. Чтобы избежать таких ситуаций, чтобы, давайте проведем профилактику, так скажем, да? Как, допустим, если человеку нужен все-таки микрозайм, на что нужно обращать внимание? Куда обращаться и на что нужно обращать внимание, когда берешь займ? В первую очередь... Да, и на какие цели лучше брать займ? В первую очередь, если он берет микрозайм, каждый человек, он должен сначала посмотреть свою финансовую стабильность. В первую очередь. Он должен просчитать, если у него заработная плата 100 тысяч тенге, если он берет всякие микрозаймы, его платеж не должен превышать 50% его заработка. Он должен это учитывать. Ему же надо на что-то жить, да, и учитывать. А если он берет в кредит, он же берет для каких-то целей. И эти деньги сразу же уйдут, на, допустим, для определенных его покупок, там что-то. Вот этот момент. Потом еще у нас надо обращать на процентную ставку. Да, у нас микрозаймы очень высокие. И чтобы стабилизировать ситуацию, экономическую ситуацию, мы вообще делали предложение отрегулировать проценты в микрозаймах для того, чтобы была вот эта стабилизация, баланс между кредитами. Но так как у нас микрофинансовые организации, они существуют как ТО, и каждый хочет продать дорого свой банковский продукт, и вот от этого все идет. На рынке... у нас есть звонок. Здравствуйте, доброе утро. Доброе утро. Слушаем вас.
Я хотела задать вопрос. Да. Мне банки не одобряют кредиты из-за этого у меня только микрозаймы дают. А микрозаймов очень много. А имею ли я право рефинансировать эти кредиты? Угу. Человек хочет рефинансировать свои кредиты. То есть микрозаймы рефинансировать через банк. Нет. Это возможно? Нет. Потому что микрозаймы не рефинансируют. Не рефинансируются они. Это вот на самом деле, если вы берете, допустим, вообще потребительские займы, они не рефинансируются. И вот вчера я буквально вот ночью прилетела с Астаны, в аппарате президента была, мы выходили туда по вопросам именно по ипотечных займов, продлеваем государственную программу. Эта программа у нас длится уже с 2015 года. И туда вошли 42 тысячи заемщиков наших Казахстана. Это успешная программа, один из успешных продуктов, мы считаем. И она у нас закончилась 1 октября. Но у нас остались социально уязвимый слой населения, которые не вошли в эту программу. Мы вот просили, чтобы их продлить. И тогда вчера мы узнали, что, оказывается, на нашем казахстанском рынке теперь выдавать онлайн большие займы не будут. Будет запрет. Это прекрасная новость. Да. Это вот вчера буквально первая новость была. Во-первых, мы делаем уже на протяжении целого года предложение правительства и в Минфин, и в Национальный банк, и АФР. Потому что микрозаймы, именно онлайн-займы, мошенники протоптали дорогу. Они онлайн-кредиты оформляли подряд на людей, которые даже не нужно было им этого. Каким-то образом это получалось, и у нас очень много сейчас уголовных дел, касающихся онлайн-займов. И в связи с тем, чтобы обезопасить население, было принято решение выдавать онлайн-кредиты в больших суммах, остановить. Замечательно, да. Замечательно. Прекрасный Спасибо, Бибинор. В 21 веке никуда без финансовой грамотности. Спасибо за вашу полезную информацию. Да, давайте предупредим наших зрителей. Будьте бдительны, пожалуйста, будьте финансово грамотны и, пожалуйста, не обращайтесь в микрокредитные организации, не зная их конечных целей. И обязательно свою финансовую грамотность каждый месяц обновляйте и прокачивайте. Сегодня у нас в гостях была руководитель социального проекта «Эскер С. Бибинор Шералиева. Благодарим нашего спикера. Одно оставление хотела дать. Да. Для тех, кто хочет получить микрозайм, прежде чем получить, узнайте, состоит ли эта организация в государственном реестре. Вот это первое, что надо знать. Да, самая важная информация. Спасибо вам большое, Бибинор. А мы продолжим через некоторое время, дорогие друзья. У нас реклама. Оставайтесь с 31 каналом. Қайырлы таң, құрметті көрермен, ұйқыдан оянып, жаңа күнді бізбен бірге қарсы алыңыздар. Сәлем, сәлем, достар. Сейсенбі көңілді де берекелі күн болсын деп тілейміз. 31-ші арнаның тікелей эфирінде таң сәрі бағдарламасы. Достар, естеріңізге сала кетейік, бағдарламаның WhatsApp нөмірі қосулы тұр. Егер жақындарыңызды құттықтап, тілек жолдап, жай ғана сәлем жолдағыңыз келсе, онда бізге хабарлама жазыңыз. Міне, экранның төменгі бөлігінде көрсетілген нөмір. WhatsApp нөмірімен 8-747-900-031. Сонымен қатар, бүгін студиямызға нумеролог Тұрсынгүл Күзденбаева келет. Егер қояр сұрақтарыңыз болса, 312-1020 нөміріне хабарласыңыз. Қала коды 727. Біз сіздермен кері байланысқа шыққанымызға қуанамыз, әрдайым дайынбыз, себебі таңсәрі тек сіздер үшін жұмыс істейді, еске сала кетейік. Иә, баян, қазір тағы бір сюжетке кезек беру керек. Тілшіміз аяулым Изатқызы өте қызық тақырыпта сюжет түсірген екен. Тамашалайық. Көтеріп тұрған сияқты. Не істесем екен? Анашыма хабарласып тұрайын. Ыстық сорпаны қайнатып іште, сосын оранып жат, жақсылап тіріктірлеп алсам, жазылып кетеді. Ыстығым мүлде түспей жатыр. Ғаламторда қандай емдеудің тәсілдері бар екен, соны көрейінші. Ғаламторда мына дәріні ішсін деп жазған екен. Осыны ішіп көрейін.
халық арасында өзін-өзі емдеу кең етек жайған. Бұл адамның дәрі-дәрмек пен емдеу шараларын медициналық мекемелердің, дәрігерлердің көмегіне жүгінбей өз бетінше қабылдауы. Сондай-ақ өзін-өзі емдеуге медициналық білімі жоқ тұлғаның көмегіне жүгінуді керек. Я өз бетімен емделгендер өте жиі келеді. Олар достарының, көршілерінің, әркімнің айтқанымен, кеңестерімен неше түрлі дәрілерді алып ішеді. Антибиотиктер алып ішеді. Оны және аптекада береді антибиотик. Негізі бермеу керек антибиотикті. Рецептсіз, бірақ алады. Содан келеді асқынып, уже асқынып кеткен уақытта келіп, оларды емдеуде қиын, созылып кетеді аурулары. Мұнда ем қабылдау кезінде дәрі-дәрмекті білместікпен немесе мөлшерден артық қолдану, дәріні пайдаланудағы кері әсерлер және де басқа дәрі-дәрмекпен үйлеспеушілік, улану, аллергия пайда болады. Өзін-өзі емдеу салдарынан болған қаза әлем бойынша жарақаттану, қан айналым және тыныс алу жүйелері онкологиялық аурулардан кейінгі 5-ші орында тұр екен. Егер де уақытында келмесе, өлімшітке апарат асқынғандықтан пневмония болып кетеді. Былай отыра бергені жарамас. Дұрысы дәрігерге барғаны дұрыс сияқты. Расында өте пайдалы сюжет болды. Аяулымға көп-көп рахмет. Ал біз бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Дәстүр бойынша әр сейсенбіде нутрициолог маманмен тілдесеміз. Ендіше студия қонағымен таныс болайық. Нутрициолог Талшын Артық қызы. Қош келдіңіз, Талшын. Рахмет, үлкен. Ал енді біз самолечение туралы қазір талқылайтын боламыз. Жалпы сіз өзіңіз көзқарасыңыз қалай осы нәрсеге? Самолечение әрине дұрыс емес, міндетті түрде маманмен емделу керек. Солай ма? Ал егер қатты ауыр, қатты үлкен ауру болмаса ше, қатты маңызды ауру болмаса не істейміз? Бізде қазақта сөз бар ғой, ауру астан деген. Ең бірінші, біз егерде ішіп отырған асымызды дұрыс құрамды, дұрыс ас ішетін болсақ, онда біз аурулардың алдын өзіміз ала аламыз. Ал енді уже созылмалы аурулар кететін болса, онда ол міндетті түрде маманмен емделу керек. Дұрыс, дұрыс. Талшын, қайырлы таң, қалыңыз қалай, менде сіздерге қосылайыншы. Бүгін енді ауру астан деп жатады, иә? Ауруларды болдырмау үшін не істеу керек, алдын алу үшін не істеу керек, оның ішінде бауыр ауруларын болдырмау үшін не істеу керек, сол тақырыпты әңгімелесек. Жалпы біздің ағзамыздың негізгі фильтрі ол бауыр болып есептелінеді. Және де біздің бауырымызды солай ала жаратқан, бізде болевой рецептор болмайды, тек қана осы органда. Яғни біз бауырымыздың ауырғанын соңында білетін боламыз. Себебі бұл орган үнемі жұмыс жасап отыратын орган ғой. Сондықтан да фильтр жасап отырғаннан кейін, үзілісі жұмыс жасап отырғаннан кейін бұл органда рецептор болмайды. Және де күнделікті біздің бауырымыз үш кезеңді детоксикация процесін жасап отырады. Бізде екі орган бар. Ол бауыр, яғни қанымызды айдап отырады. Бүткіл ағзадағы мусордың бәрін, былайша айтқанда, бауыр шығарады, тазартады. Ал лимфа біз бүйрек арқылы шығарып отырамыз. Яғни осы екі органымыз біздің дұрыс жұмыс жасайтын болса, қоршаған ортадан қандай болсын зиянды заттар біздің ағзамызға келеді, біз оны фильтрлеп шығара аламыз. Ең маңызды органдардың бірі бауыр, оны әр дайым емдеп отыру үшін бекен, профилактика жасау үшін бекен, қандай тағам түрлерін пайдаланыған дұрыс? Өте дұрыс сұрақ. Негізі біздің басты фильтріміз бауыр болғаннан кейін, жаңа мен айттым, үш кезеңді детоксикация процесі деп. Дәл осы детоксикация процесін жақсартатын бізде өнімдер бар. Ең бірінші мен алдыртқан едім селдерейді. Осы селдерей бар, және мынандай пучковый селдерей, итальянский деп аталады. Негізі сол селдерей көбірек пайдалырақ. Селдерейдің күнделікті таңертең, біз жылы су ішкеннен кейін 30 минуттан кейін 450 грамм селдерей ішу бір ай көлемінде бауырымызды тамаша тазартып шығады. Селдерейден смузи дайындау керек, таңғы уақытта ішу керек соны. Негізінде Энтони Уильям деген тамаша маман бар, интегративный врач. Мен өзім дәл осы кісінің методымен 9 күндік детоксикация программаларын жүргіземін. Өте эффективно. Біріншіден бізде эликсир молодости дәл осы селдерей согы болып есептелінеді. Яғни ағзаңызға ауыз қуысынан бастап, біз айтамыз, аналь тесігіне дейін тамаша тазартатын біздің керемет шөбіміз болып есептелінеді. Және сонымен бірге бұл антиоксидант болғаннан кейін созылмалы шаршау, депрессия, және де мынау қазіргі таңда басты проблема беттегі қара дақтар, әртүрлі проблемалар, пигментация,
осының барлығы бауырдың толуынан болады. Сол себепті де дәл осы бір ай көлемінде сельдерейінен смузи дұрыс ішсеңіз, онда сізде кереметте эффект пайда болады. Сельдерей қазаққа жақсы таныс, бірақ біз тек қана есінің өзі керемет. Оны біз лағманға, басқа да тамақтарға қосамыз, оның есіне бола. Бірақ осындай смузи жасау практикада жоқ екен, енді енгіземіз міндетті түрде. Не қосу керек? Тек өзінен таза шөптің өзі? Негізі бір ай көлемде мен өзім сельдерейдің өзін ғана ішкенді құптаймын. Бірақ енді бізде рецепторлар бар ғой. Күнделікті қазақ сельдерей ішіп үлгермеген деген сияқты, үйренбеген. Сол себепті де енді кішкене дәмін жұмсарту үшін, бастапқы бір аптада адаптация үшін қияр, киви, груша қосуға болады смузиге. Ал негізі эффект болу үшін дұрысы таза сельдерей. Қарап отырсақ барлығы жасыл түсті. Бәрекелді. Өте пайдалы екен сельдерей, мен оны білмеппін, рахмет сізге. Сок сельдерей деген кітап бар, оқыңыз. Ай, бәрекелді. Ал енді мынандай сөз бар ғой, мысалға ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол ізде дейді. Бауыр ауруларының өршуі не себепті болады жалпы? Біріншіден біздің экология, мысалы біз сыртқы ортада әртүрлі алюминий, сынап, мынау Алматының өзінің экологиясын білесіздер. Ал күнделікті біздің бауырымыз осының барлығын фильтрлеп отырады. Бірінші экология, екіншіден дұрыс емес құрамды тағамдар. Қазіргі таңда біздің бұрынғы замандағы таза ет, таза жаңағындай ұн деген нелер жоқ. Барлығы да консервант, барлығы да бояғыш. Сондықтан да дұрыс емес құрамды тағамдар көбейген сайын біздің бауырымыздың жұмысы төмендеп жатыр. Мен бірге әрине мынау полуфабрикаттар шықты ғой қазір. Біз батысқа көп еліктедік, полуфабрикаттар көп, және сонымен бірге мынау тез дайындалатын тағамдар және фастфудтар. Басты жауы осылар. Және де алкоголь, иә? Алкоголь әрине ол. Зиянды әдеттер олар міндетті түрде әсер етеді. Зиянды әдеттер әрине. Жақсы, смузидан бөлек тағы не істесек болады? Бауырымыз дұрыс жұмыс істеу үшін, ешқандай ақаулар болмау үшін, ауруды болдырмау үшін тағы не жеп, қалай жүруіміз керек? Жалпы дұрыс тамақтанудан бұрын маман ретінде мен ең бірінші өт пен бауыр жұмыс жасау үшін негізі ұйқыны дұрыста деп айтам. Өйткені қан айналым дұрыс болған жағдайда бауырымыз біздің мықты фильтр жасайды. Ал ол дұрыс болу үшін біздің ұйқымыз дұрыс болу керек. Ең бірінші дұрыс ұйқы. Дұрыс ұйқы ол таңғы сағат 6-да оянамыз, таңғы жаттығулар жасаймыз, таза ауада жүреміз. Және де мелатонин гормоны бөлінетін кешкі сағат 10-да сіз уже ұйқыда жату керексіз. Сапалы ұйқы болады сол кезде. Дұрыс ұйқы, дұрыс құрамды тамақ, және сонымен бірге осындай жасыл түсті көкөністерді жиі қолдану бауырыңызға өте үлкен көмек болады. Және сонымен бірге қазір күз ғой енді, алманың согы да өт пен бауырға өте жақсы көмекші. Жаңадан жаңа соковыжималкамен алманың согын 6 күн бойы, 6 күн бойы ішетін болсаңыз, өттің сфинктері ашылады, детоксикацияға дайындалады. Одан кейін бір ай көлемінде смузи сельдерейімен ішсеңіз, сіз толықтай табиғи детоксикацияға көмек көрсетесіз. Керемет, детоксикация кезінде, детокс кезінде басқа да тамақтарды қалай реттеу керек, рацион қандай болу керек? Тамаша сұрақ қойдыңыз, бастысы дұрыс белоктар болу керек, және де майлы тағамдардан толық отказ жасайсыз. Қант, глютен, казеин, сүт яғни өнімдері, және қуырылған тағамдардан бас тартасыз бір ай көлемінде. Өйткені сіз тазарту жұмысын жасап жатқан кезде іштей тазарып жатсыз, бірақ сырттай тағы да мусорды алатын болсаңыз, онда сізден ешқандай эффект болмайды. Дұрыс ақуыздар ол қандай ақуыз? Дұрыс ақуыздарымыз, мысалы, қызыл етіміз, тауық еті, еттеріміз, және де өсімдік ақуыздары, мысалы, бұршақтар, әртүрлі ақуыз бар көкөністерді қолданады. Қазір күз кезінде енді дәл сондай біз жеміс-жидектің, көкөністің пісіп өнген шағында толық мүмкіндігіміз бар. Сонымен бірге аллергия ғой қазір. Аллергияның басты себебі өт пен бауырдың толуы. Сондықтан да жаз, күз айлары нағыз аллергияның емдейтін уақыттар. Ал енді біз қазір міне бауырдың ауруларына келдік қой, өзіңіз айтып кеттіңіз. Сіз жаңа айтқан деректердің ішінде маған ең қызығы бауырда ауру рефлексі жоқ дедіңіз. Рецепторы. Рецепторы, иә. Яғни адам оны мүлде сезбей ме?
Әлде сонда да бір кішкене симптомдары пайда болады ма? Симптомдары пайда болғанда, именно біздің қазақ үшін ең соңында барады ғой негізі дәрігерге. Иә, ол енді біздің менталитет. Иә, қатты қиналғанда барамыз. Негізі бастапқы кезде терінің құрғауы, аузыңыз құрғап бастайды, аузан жағымсыз иіс шыға бастайды бастапқы кездерде. Және де таңертең тұрған кезде тәбет болмайды, таңға ас ішкіңіз келмейді, бауыр аурулары болған кезде. Сонымен бірге көлікке отырған кезде, сыртқа шыққан кезде жүрек айну процестері пайда болады. Осы белгілер болған жағдайда бірден дәрігерге, дәрігерге гастроэнтеролог болмаса нутрициолог диетологқа қаралғаны дұрыс. Бірден УЗИ брюшной полости түсіреді, бауыр өт жағдайын қарап, ары қарай маманмен жұмыс жасау керек. Сіз бауырдың ең бір серіктесі болып саналатын өт жайлы да айтып жатсыз, иә? Әрине, әрине. Оның да біз көп байқаймыз, кейбір адамдарда өт толу деген ауру пайда болады. Ал оның алдын алу үшін не істеу керек? Қазіргі заманда өзімнің практикамда өт толудың ең үлкен себебі ол стресс. Бірінші себебі стресс, екіншіден ол дұрыс емес тамақ, әрине. Таңғы асты кім 5 күн үзіп алады, уже холециститті алады. Яғни өт уже толады. Яғни таңертең міндетті түрде таңғы ас ішу керек. Таңғы ас таңертең, бірақ көп жағдайда жұмысқа асығып жатады, басқа себептермен таңғы асты өткізіп алатын адамдар болады. Мінекей таңғы асты өткізіңіз 5 күн болды, сізде өт толуы пайда болады. Және де гормональды препараттар. Гормональды препараттар өте көп өт толуын туындатады. Енді біреу жұмысқа асығып бара жатып шоколадты батончик жей салады, біреу нан жейді, біреу жұмыртқа жейді. Дұрыс таңғы ас, ол қандай болу керек? Дұрыс таңғы ас күнделікті әр түрлі болу керек. Мысалы, бүгін ботқа жесеңіз, ертең белокты, мысалы, яичница жеуге болады деген секілді. Яғни, бүгін халықаралық ботқа күні. Керемет. Аралас рацион болғаны дұрыс. 7 күнге өзіңіз жаңағы пайдалы асты ұйымдастырып алу керексіз. Негізінде тәтті ботқаларды аптасына мен өзім 2 рет қана жеуді құптаймын. Өйткені олар жеңіл көмірсулар болғаннан кейін сіздің қарныңыз бірден ашып кетеді. Ал енді ботқа эффекті болу үшін оған әртүрлі майлар және жанына белокты тағамды қосып жіберетін болсаңыз, онда кішкене сіз толық ас ішкен болып есептелінесіз. Тәтті ботқа дегеніңіз жаңағы дайын 5 минутта дайындалады. Дайын 5 минуттық тәтті ботқалар және қантты ботқалар, сонымен бірге мысалы күріш ботқасы өте тез дайындалғанымен де тез қарныңызды бірден аштырып жібереді. Түсінікті. Менің ойымша көрермендер үшін пайдалы ақпараттар болды. Бауырларыңыз ауырмасын, жалпы ағзаларыңызды күтіп, баптап, профилактика жұмыстарын жасап жүріңіздер деп айтқымыз келеді. Талшын ханым, сіздің де мүмкін айтарыңыз бар шығар. Басты фильтр бауырды сақтаңыздар, өйткені бауыр дұрыс болатын болса, барлық организм дұрыс жұмыс жасайды. Бәрекелді. Рахмет сізге көп-көп. Анашым, сізге рахмет, өйткені әр таң сайын маған міндетті түрде таңғасыңды ішіп кет деп айтып отырады. Тамаша. Иә, аналарымыз аман болсын, қамқор болып жүретін үйдегі қыз-келіншектер, аналар, әпкелеріміз бәрі де аман болсын және бәріміз өз денсаулығымызды ең басты аманат ретінде қолдап жүрейік. Иә. Ал бізде шағын жарнама, содан кейін қайта ораламыз, құрметті көрермен. Шағын жарнамадан соң қайта оралдық. 31-ші арнада таң сәрі таңғы бағдарламасы. Студияда мен Бақтияр Байсерік және керемет әріптесім Баян Бақкелді сіздер үшін қызмет етіп отырмыз. Рахмет, Бақтияр. Қайырлы таң, достар. Көтеріңкі көңіл күймен бағдарламамызды әр қарай жалғастырамыз. Студияға тағы бір қонағымыз келіп жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Кәсіпкер, TR Education білім беру орталығының негізін қалаушы нумеролог, менің анашымның аттасы Тұрсынгүл Күзденбаева. Қайырлы таң, Тұрсынгүл ханым. Қайырлы таң, баршаңызға. Қайырлы таң, сұлусыз, әдемісіз, әдеттегідей көтеріңкі көңіл күйде келдіңіз. Сізге алғыс, таңертең тұрып, таң сәрімен бірге таң атырып отырғаныңызға. Нумерологтар нешеде тұрады? Нумерологтар сіздер сияқты ерте тұрмайды. Бір құпиясын айтып қояйын, біз кез келген қалаған уақытта тұра береміз. Өте жақсы. Ал таңғы уақытта орындалатын міндетті шаруалар бар ма? Мысалы, жаңа нутрициолог айтты, таңғы уақытта таңғы асты міндетті түрде ішу керек, әйтпесе ауырып қаласың деді. Сол сияқты нумерологтарда да сондай бір ритуалдар бар ма? Міндетті түрде орындалатын. Белгілі бір сағатта, белгілі бір цифрада ояну деген жоқ па? Енді нутрициологтың саясатын түсінуге болады, себебі
ол кісінің аты өзі айтып тұр, себебі денсаулықты бірінші. Мән берет адамның, мысалы, мен рухани адамның жалпы көңіл күйіне, ол кісіде адам туралы ойласа, менде, бірақ деген менде ондай бір керемет ұстам деген жоқ шығар деп ойлаймын. Тамаққа мән беріп, немесе банағы спортқа мән беріп, маған көбісі айтады, неге сен спортпен шұғылданатын сияқтысың. Ешқашанда спортпен шұғылданбағанмын, сондықтан ондай ұстам жоқ. Енді нумерология деген қазіргі кезде өте танымал болып кетті. Барлығы да нумерологияға, нумерологиялық болжамдар жасайды, бәрі де өзінің қандай саны, өзінің сәттілік саны екенін білгісі келеді. Осы тренд неден басталды деп ойлайсыз, оны немен байланыстырасыз? Енді заман өтерде, енді әртүрлі манағы адам өзінің ең басты нумерология деген қайдан келген әйел айтсақ, мысалы... Кешіріңізші, Тұрсынгүл ханым, сіздің микрофоныңызды, шашыңыз жауып қойған сияқты. Ашып өрсіз, аха, оп, мәне бәрекен. Ал енді жалпы әр санды, әр затты санға айналдырға болады деп, ежелгі философ, математик Пифагор айтып кеткенді. Сондықтан ол кісінің енді ерте кезден бастап, мысалы біз ата әжелеріміз бір керемет бір ырымға сенуші еді ғой. Білмеймін өзім сіздерді, бірақ өзім бір ата әженің баласы болғандықтан ба, ырымға көп мән беретін. Сондықтан өзім батыстан болғаннан кейін көте ырымшыл қалып қой. Содан басталды, ол кезде де әртүрлі құбылыстарға мысалы мән беретін. Сондықтан әр санның Пифагор кезінде де, ол дәуірінде де адамдар деген жалпы бір санды бір өзінің бір өзбетті бір түсінігі бар екенін енді аян болды. Содан кейін қазіргі кезде әрине Пифагордың жалпы бәріне белгілі бір төрт бұрышы бар. Солай айтады, квадрат Пифагора деп. Иә, қазір Тұрсынгүл ханым, біз Пифагор квадратына міндетті түрде ораламыз. Құрметті көрермендер, Тұрсынгүл ханымға хабарласуыңызға болады. Ол үшін біздің студиямызға хабарласыңыздар, немесе WhatsApp-қа жазсаңыздар болады. Тұрсынгүл ханым, Пифагор квадраты дедіңіз. Ол бір өте маңызды нәрсе ма негізінде нумерологияда, және де адамның Пифагор квадраты өміріне қалай әсер етеді? Оны түсіну үшін ең басты бірінші тыңдармандарға түсіндіру керек. Себебі көп адамдар нумерология дегенде құлақтарына бүтірлі естілетін сияқты деп ойлаймын. Нумерологияның қорқатын ештеңесі жоқ. Себебі деген, ал енді ең басты әрқайсынды ойлап көрекші, өмірде бар ма адам туған күні өзгеретін? Содан бастайық. Өмірде әр түрлі нәрселер өзгеруі мүмкін. Бірақ деген адамның ең өзгермейтін дүние, ол адамның туған күні, айы, жылы, уақыты өзгермейді. Және оны біз өзіміз таңдап алған жоқпыз. Міндетті түрде. Ол бір аланың берген бір бізге құдіреті деп айтуға болады. Сондықтан біз ізденсек, білсек, ол неге мен нақты осы күні өмірге келдім деген сұрақ қойсаң, онда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Ал бағана сіз айтқан сұраққа оралсақ, не береді? Сол кезде сіз адамның нақты туған күнін, айын, жылын алып, сіз есеп амал жасайсыз. Енді есеп деген нақты ғылым ғой. Сондықтан бұл сіздің адамның туған күнін алады, ең басты. Содан адамның рухани, интеллектуалдық, эмоциалдық, физикалық қасиетін, бойындағы мән жайын, мінезін білуге болады. Иә, кез келген дүние, яғни бұл нумерология деген сиқыр емес, ол ғылым, иә, кәдімгі. Мен осы сәтте тура солай. Бізге хабарласқан көрермен бар екен. Тұрсынгүл ханымға қояр сауалы бар көрінеді. Ендеше байланысқа қосайық. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Көрермен, сіз байланыстасыз. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, қалайсыз ба? Тыңдап отырмыз сізді. Күндеріңіз сәтті болсын. Мен сұрағым бар. Рахмет. Иә. Осы нарлылыққа сені ол дінде рұқсат берілмеген бар? Түсінікті, жаңа ғана сол сұрақтың жауабын бастап келе жатыр едік. Ол сиқыр емес ғылым деп айттық, иә, Тұрсынгүл ханыммен толықтыра келсеңіз. Сұрақ өте орынды, рахмет сізге біріншіден. Негізі енді бағана айттық туған туралы да, бір құдірет деп, адамның өзгермейтін дүниесі ол адамның туған күні. Сондықтан бұл енді есеп деп қабылдау керек. Сосын дегенмен де енді серік қосуға да болмайды. Біз ала-тала тіл серік қосуға болмайды деген сөзде әр нумерологтың, мен мысалы өзімнің ұстанымым,
бирса деген сөздер айту керек. Мысалы, адамдар, бұл нумерологияның жалпы бір жақсы қасиеті, сіздің сұраққа кішкене ашып жауап берейін. Себебі адам деген өзінің бір жақсы, біз енді әрқайсымыз өзіміздің қасиеттерімізді білеміз. Бірақ өмірде әртүрлі жағдайда, қарым-қатынаста, немесе бір жұмыс кезінде, басқа бір сәтте өзіміздің бір кем анай жақсы емес нәрсеміз қосып жіберуімізге мүмкін. Ал бұл жерде банаға Аллаға серік қосу деп айтқаудың несі, сен өзіңнің бір тәубаңа келіп тұрасың. Мысалы, адамның бойында тәкаппарлығы бар. Көп адам даже ашық бетіне айтады, я менің бойымда тәкаппарлық бар дейді. Ол мақтанатын дүние емес. Ол да ауыр нәрсе мысал, ол да Құранда жазылған мысал. Сондықтан нумерологияның арқасында адамның бойында тәкаппарлық арасында бар ма? Жоқ па? Себебі адамдар бар, тәкаппарлық арасында жоқ. Ал есеппен келгенде тәкаппарлығы бар адамда бар. Сол кезде ол кісіге, саған келіп тұрған кісіге, тәкаппарлығыңыз бар, осындай-осындай амал жасайсыз деп рухани оны өсіргенде, оның ешқандай күнәсі жоқ деп ойлаймын. Себебі бұл, орысша айтқанда, по-русски, на русском звучит так. Не разрушает, она помогает развиваться человеку как духовно, интеллектуально, физически в целом. Бәрекелді. Ал енді сіз мына бүгін студиямызға өзіңіздің жұмыс құралдарыңызбен келіпсіз, е? Әрине, біз онымен жұмыс жасауымыз керек біздің студияда, Таңсәрінің студиясында. Сондықтан да, бүгінгі күнге байланысты айтар ақпараттарыңыз бар ма? 11-ші қазан. Мысалға айтайық. Нені талқыласақ болады? Баян. Мәселен, қаржылық кодты талқылап көрейік. Ал, бәрекелді, иә. Қаржылық коды қандай екен? Бүгін менің айлығым түсе ме екен? Жоқ, сіздер негізі көп, сіз банас, олындай сұрақ қойғанда кішкене қателесесіздер. Себебі нақты нәрсені айту, мысалы, қаржылық, жалпы әлем туралы ол негізі өте күрделі процесс. Ал бізде нақты болатын, жалпы өзімнің істейтін жұмысым, ол байланысты жеке адаммен, жеке тұлғамен. Себебі қаржы сіздің ол үшін, мен сіздің туған күніңізді білуім керек. Ал сіздің қаржыңыз бұл кісінің қаржысына ешқандай қақысы жоқ. Мәселен, ақтиярдікі есеп. Жоқ, мен қажды раз есептетемін. Вот, сондықтан ол бір күнді айтып тұрып, бүкіл мәселені шешуге мүмкін емес. Өмірде де солай ғой. Мысалы, әр адамның өз тағдыры. Нумерология, ол тек адаммен байланысты. Мен күнге де байланысты ма деп ойлаппын ғой. Бізде тағы да хабарласқан көрермен бар екен. Қайырлы таң. Сіз байланыстасыз. Нумерология маманы бойынша бір сұрақ қойыңызшы деп едім. Иә, отырмыз. Менің ұлым 2-ші ақпан, яғни 2-ші ай, 2-ші күн 20-21 жыл туылған еді. Балаңыз, иә? Иә, ұлым. Ұлыңыз. Сол жайында бір енді мінездеме ме? Иә, балаңыздың мінездемесін білгіңіз келеді. 02-02-2022 ерекше күні туылған бала екен. Керемет екен. Рахмет, қазір анықтайтын боламыз. Жақсы, Тұрсынгүл ханым қазір есептеп жатыр. Иә, ұлыңыз деген расында манағы матрицаны айттық қой. Біз Пифагордың жалпы несі, төрт бұрышы деп. Соған қарағанда балаңыздың әрине ең мықты нәрсе көзіне түскен ол деген баланың энергетикасы. Сіздің балаңыздың энергетикасы сондай мықты. Мысалы, қазірде сезіп тұрған шығарыз, байқап тұрсыз өзіңіз, балаңыздың андай ашу келіп тұрады. Сондықтан сіз кішкентай кезінен ол баланың ашуын басуға үйретіңіз. Ашу келіп атқан кезде сөйлесіп, өзіңізде үлгі болуыңыз керек. Себебі байқай, енді сізге айтып тұрмын ғой, балаңыздың ашуы мықты. Ондай балаға қатты ашулануға болмайды. Біз енді адам болғаннан кейін эмоцияға беріліміз. Бүгін адам өкпелеуі мүмкін, көңіл, ол бала болғаннан кейін әртүрлі. Кішкентай кезінен үйрете берсеңіз, эмоциясын ұстап, управлять эмоциямен деген ұғым бар, ол үшін үйретіңіз. Ашуын келтірмеуге. Жалпы андай мықты спортшы болады екен бұл бала. Міндетті түрде спортпен шұғылдансын. Себебі андай энергетикамен, андай шыдамдылықпен бұл тек қана спортқа беру керек бұл баланы. Бәрекелді. Спортқа беріңіз балаңызды. Ал бізде тағы да хабарласқан көрермен бар екен. Бәрекелді, байланысқа қосайық. Сәлеметсіз бе? Қайырлы таң. Бүгін ер азаматтар көп хабарласқандар. Иә, тыңдап отырмыз. Сәлеметсіздер ме? Қайырлы таң.
мен сіздерден сұрайын дегенім. Мен туған жылымды білмейм. Айын шамамен білем, күннің керегі жоқ. Туған жылды анықтауға бола ма? Ага, туған күнді сіз білмесеңіз, біз қалай анықтаймыз? Туған күннің керегі жоқ маған, туған айдың да керегі жоқ, жыл. А, жылды анықтағысы келеді. Сіз өзіңіз жасыңыз қанша деп ойлайсыз қазір? Жасыңыз қанша деп? Жасым 71-72 шығар деп ойлаймын. Ой, өте күрделі жағдай екен, енді өкінішке орай бізге енді нақты айтылу керек. Енді сіздің өзіңіз ата-анаңыз білмесе, біз сіздің туғаныңызды білетіндей ондай көріп ата-анам мен 1.5 жаста қайтыс болып кеткен. Иманды болсын. Бірақ мұндай нәрселерді айта алмаймын, себебі деген адам өзі жеке туған жылын білу керек, ал ол білмеген жағдайда бір сан қате болған кезде ақпарат қате болады. Ренжімеңіз. Біздің көрерменіміз сондай нумерологияның арқасында өзінің туған жылын табуға болатын шығар деп ойлап қалған ау деймін мен. Ал бізде тағы да WhatsApp-қа хабарласқан көрермендер бар екен, яғни хабарлама жазған көрермендер бар екен, онлайн болса оқып көрсек. Ал, міне, қазір. Тұрсынгүл ханым, көп-көп рахмет сізге алдынан деп жазып жіберіпті. 050390 мінездеме біліп беріңізші дейді. Ассалаумалейкум, таңсәрі ұжымы, қалайсыздар? Қымбатты таңсәрі ұжымы, Тұрсынгүл тәте қайырлы таң, қош келдіңіз. Сізге сұрағым өтінішім 5 наурыз 89 жыл есептеп беріңізші дейді. Жалпы есімі кім екен? Есімін жазбапты. Жарайды. Енді мінездемесің ба жалпы? Жоқ. Қандай сұрақ? Или ақпарат сұрап атырма? Жалпы мінездеме дейді. Өмірде із қалдыратын адам екен деп айтайын. Бұл кісі деген журналистика саласында, медиа саласында істей алатын кісі. Өмірде із қалдыратын деген кісілер ондай кітап жазатын немесе андай журналистика қатысы бар. Танымал өнер адам болуы мүмкін. Бұл кісі өмірде із қалдыратын адам. Бірақ бұл кісінің бір қасиеті асығады екен. Бір нәрсені істегенде тез шапшаң жасауға тырысады екен. Сондықтан сіздің интуицияңыз жақсы. Интуиция деген бірнеше секунд. Қандай көңілде болдыңыз басында, бір ақпаратты естідіңіз, немесе бір кісімен сөйлестіңіз, ұнады ма, қабылдаңыз сол сәтте. Ал жақпаған кезде жаныңызға онда тоқтатып тұру керек, сол кезде сіз дұрыс шешім қабылдайтын, болашақта сонда мүмкіншіліктер сізде болады. Жалпы кезеңіз өте жақсы екен, сіз жұмысыңызды ауыстыратын ойыңыз бар, ауыстырасыз, себебі сонда сан тұрды. Жалпы бір салада жасап жұмыс істеп жатып, басқа салаға ауысып кетуі мүмкін, мүмкін жоға басқа проекттерде болуы мүмкін, егер жалпы медиада жасатса, жалпы жұмыс бойынша жақсы кезең тұр. Бәрекелді, рахмет. Бізде тағы да хабарласқан көрермен бар дейді. Ендеше байланысқа шығайық. Сәлеметсіз бе, қайырлы таң? Қайырлы таң. Өкінішке қарай байланыс үзіліп кетті жаңағы екінші көрерменіміздің өтініші бойынша. Тағы да хабарлама бар екен. Қайырлы таң, есімім Шолпан, туған күнім 1977 жыл, 24 сәуір. Алда мені не күтіп тұр? Айтыңызшы дейді. Сәуір бізде 4-ші ай, е? 4-ші ай. 24-ші сәуір 77-ші жыл. Жалпы, алда не күтіп тұр деген сұрақты, 45.5 нан бастап, сол кезеңнен 46.5-ға дейін, екі ақпарат бойынша, екі аймен күн, немесе өмірлік коды бойынша көтерілімкі кезең, жақсы кезеңдер, қандай жоспар қойып жатырсыз, жұмысыңыз өзгеру мәселесі тұр екен, жалпы энергетикалық көтерілімкі кезең. Егерде сіз мемлекеттік салада істейтін болсаңыз, жалпы бір лауазымды болуға күтіп отсаңыз, сонда кезде ондай ойларыңыздың бәрі үйлесуге мүмкіншілік бар. Құрмыста мекен, сондай бір өмірінде де жақсы бір, жанұясында жақсы бір өзгерістер тұр екен. Жалпы екі ақпарат бойынша жақсы кезеңде екен сіз. Негізі творчестволық адам екен. Бұндай кісілерді жалпы
өмірдің еркесі деп айтады. Мысалы, әртүрлі жағдай болады, өмір болғаннан кейін әртүрлі эмоцияға беріліміз. Сондықтан сіз жүрегіңіз біртүрлі болып тұрған кезде, немесе қуанып тұрған кезде, сіз тағы да бір ой келсін, өмірдің еркесімін деп. Өмірдің еркесі деген жалпы өзінің ойлаған ойына жететін кісілер, олардың бір ерекше періштелері болады. Сондықтан орша осындай сөз бар да, человек, который выходит из воды сухим. Сондықтан кез келген ойымыздың бәрі болады. Ең бастысы мықты андай не штамдылығы бар екен да, өзіне керек болған кезде керемет күтіп шыдап отыратын кісі екен. Жалпы сондықтан өмірдің еркесі, интуиция мықты, жалпы өте әділетті адам екен. Әділеттік кетек бір жанұясында, жалпы әріптестерінің арасында әділеттікке күресіп жүреткен өмір бақи. Рахмет, Тұрсынгүл ханым. Сіз біздің таңсәрі бағдарламасына эфирге келген кезде бізге хабарласатын көрермендер көбейіп кетеді. Бүгінде сол сияқты көп көрермендеріміз хабарласты. Ақпараттарыңызға көп-көп рахмет айтқымыз келеді. Бүгін көрермендеріміз сұрақтарына жауап алды деп ойлаймыз. Енді Тұрсынгүл ханым, таңғы тілегіңіз болса, біздің көрермендерімізге арнайтын лебізіңіз болса, мархабат. Иә, осындай қорытындылар сау болады. Жалпы бағанағы нумерология деп атырамыз, ол өзімнің туғанымды, өзімнің мінезімнің әр түрлі жақтарын білу деп қабылдау керекті тыңдармандарға жалпы. Сондықтан баршаңызға осы керемет таңғы эфирді тыңдау отырған кісілердің бәріне сәттілік тілеймін. Сіздерге шығармашылық табыс тілеймін. Бүкіл осы каналдың ұжымына рахмет сіздерге. Күндеріңіз сәтті болғай әрдайым. Сізге де алғыс айтамыз, күніңіз сәтті болсын, жалпы өміріңіз мәнді де сәнді болсын дейміз. Студиямызға келіп, көрермендерімізді бүгінгіде қуантып тұрыңыз дейміз. Ал құрметті көрермен, арнада шағын жарнама, кейін өздеріңізбен қайта қауышамыз. Алыстамаңыздар. Сәлем достар, 31-ші арнаның тікелей эфирінде шуақты күннің кепіліне айналған таңсәрі бағдарламасы. Бүгін сейсенбі, 11-ші қазан, күн сәтті де көңілді өтсін деген тілегіміз бар. Ойға алған жоспарларыңыз сәтімен аяқталсын, жаңа күннің берері мол болсын. Ал біз бағдарламаны әрі қарай жалғастырамыз. Бақтияр, ғаламтор желісінде музыкант Остап Скороходтың «Анашым» композициясы ерекше талқыланып, көп қаралым жинап жатыр. Кеше ғана соны көрген болатынын, өте әсер шыққан негізінде. Айтпақша, сол видеоға тағы бір назар аударайық. Көрек. Рұқсат болса, мінекей. Сен жүрсім сағынарым, жабықсым шағынарым. Анашым бір өзің сан, табынарым. Әдемі? Анашым шалқым күлсе, алдымда ұзап жүрсе. Керемет орындау. Жүрегім жарқалғайды. Жүрекпен әнді беріліп орындап тұрған көрмет Нұрлан Өнербаев ағамызға жетпейді әрине. Дегенмен Астаптың бір өзінің ерекше харизмасы бар екен. Оның үшіне далада керемет локация таңдалған екен. Жалпы, қай істі бар ынта шынтаңымен орындасаң, оның берекесін көресің дейді ғой негізінде. Дұрыс айтасың, Бақтияр, адам жақсы көретін іспен айналысса, жетістік те міндетті түрде мол болады. Соның айқын дәлелі келесі сюжетіміздің кейіпкері Қуаныш Мұхамеджанов. Ол тіс дәрігері болған, бірақ робот жасаған ұнатқан. Оның сүйікті ісі бүгінде үлкен кәсіпке айналды. Қуаныш Мұхамеджанов туралы тілшіміз Аружан Маратқызы арнайы сюжет дайындады. Соған назар аударайық. Үйіңізде немесе жұмысыңызда керек емес техника, пластик жиналып қалатын болса, оны лақтыруға асықпаңыз. Сәл ғана фантазияңызды қосып, керемет дүние жасауға болады. Мысалы, мынандай роботтар. Тұрақты жалақы мен жақсы мансапты елге беймәлім шығармашылық бағытқа айырбастауға батылы жететіндер аз. Қорықпай жасаған қадамның арқасында бүгінде Қуаныштың есімі Қазақстан ғана емес, шетелге де танымал. Бір жылдары шетелде демалғанда мен бір кішкентай кафенің алдынан роботтың мүсінін көріп, Бамбл деген сары роботтың мүсінін көріп, өте таңғалып, осындай мүсін мағанда керек деп, Қазақстанға келгенде осы жерде іздедім. Қай жерден осындай мүсінді сатып алға болады, кім жасайды осындай мүсінді ерті деп. Бірақ Қазақстанда таба алмадым.
А шетелден әкелу қымбат болды, қиын болды. Өнер тапқыш жасаған роботтың ең кішкентай мүсінінің биіктігі 2 метр, ал ең биігі 4,5 метр. Аталған роботты жасау үшін ол 1 жыл еңбектенген, ал бұл мүсіндерге қанша материал қажет? Темір робот болса, темірден жасалған, оған 2 метр бойдағы бір мүсінге 1/2 тонна темір кетеді. А пластиктен жасалған мүсін болса, оған бір мүсінге 10-17 пылесос, теледидар, ончық машинкалар кетеді. Сәлем, менің есім Маржан, сенің ше? Бұл терминатор Т-600, бойы 2 метр, салмағы 800 килограмм. Тек қана темір-тесектерден жасалған, қолында пулемет галетті де бар. Сонымен де қатар оқ тесе, оған ештеңе болмайды. Сонымен қатар Қуаныш пластиктен де мүсін жасайды. Тіпті әлемдегі ең үздік робот құрастырушылардың мұнда мүсін жасауға батылы бармайды екен. Робот мұражайын аштым. Енді бәр мүсіндерді шығарып, адамдар қызығып, бастан сұрайды мені, қашан ашасыз, қайдан көруге болады сіздің мүсіндерді. Сол үшін мен робот музейін ашып, мұражайды. Енді адамдар келіп, таңғалып, ұнаватыр адамдарға. Енді болашақта ойлап жүрмін, енді мұражайды үлкейтіп, тағы да басқа мүсіндер жасып, үлкейтейін деп жоспарым бар. Қажетсіз техникадан тіпті ғарыш кемесін жасауға болады екен. Сіздерді білмеймін, бірақ мен өзім ғарыш кемемен өз әлеміме кеттім. Сау болыңыздар! Қандай керемет, я? Кім ойлаған түс дәрігері? Робот жасаумен айналысып кетеді деп, ә? Біздің әріптестеріміздің жүрмейтін жері жоқ, құрметті көрермен. Егер сіздерде де ерекше осындай қызығушылық немесе ерекше локация болса, бізге хабарласыңыздар, WhatsApp нөмірімізге жазып жіберіңіздер. Бәлкім біздің әріптестеріміз сіздердің қастарыңыздан табылар. Тамаша, менің ойымша, әр адам өзінің сүйікті ісімен айналысу керек. Жаңа Қуаныш мырза роботтар туралы айтқанда кәдімгідей бұрланып тұрды шыны керек. Дәл сол сияқты өз ісін өте қатты жақсы көретін біздің қонағымыз да келіп қалған екен. Дәл қазір ол фойеде бізді күтіп отыр. Олай болса, фойемен тілдесейік. Әнші Қазақстанның мәдениет қайраткері Өмірқұл Айниязов мырза бүгін бізде қонақта. Өмірқұл аға, сәлеметсіз бе, қайырлы таң? Сәлеметсіздер, амансыздар ма? Қайырлы таң, Өмірқұл аға. Қалыңыз қалай? Жақсы, шүкір. Қош келдіңіз. Көңіл күйменен бұйырса, Алла қаласа, сіздерге келем деген ойдамыз. Сұхбат қадайсыз ғой аға. Шай ішіп отырмыз. Бәрекелді, сіз ас болсын, шайыңызды ішіп алыңыз, ал біз сізді студиямызда асыға-асыға күтеміз. Кездескенше. Құрметті көрермен, студияда Өмірқұл ағамызбен кездескенше, оған дейін бізде шағын жарнама бар, содан кейін бағдарламамызды әрі қарай жалғастырамыз. Достар, таңда позитив пен сергектік сыйлайтын таңсәрі бағдарламасы өз жұмысын әр қарай жалғастырады. Студияға жұлдызды қонағымызда келіп қалды. Ендіше әнші, Қазақстанның мәдениет қайраткері Өмірқұл Айниязовты шақырайық. Бәрі келді, Өмірқұлымызға, қайырлы таң. Ассалаумағалейкум, алейкум аға. Қош келдіңіз. Қош көрдік, қайырлы таң. Сізді көргенімізге қуаныштымыз. Мен де қуаныштым. Бәрекелді, олай болса, Өмірқұл аға, бізде қонақпен ойналатын ойын бар. Мына барабанды мен қазір айналдырамын аға. Сізге мына жерден қай тапсырма түседі, соны міндетті түрде орындауыңыз керек. Дайынсыз ба? Дайынбыз. Қалып кеттік олай болса. Бақтияр, қандай тапсырма? Қандай тапсырма түседі екен, иә? Қазір көрейік. 8. Жүргізушілерге 5 комплимент айт дейді. Әрқайсысына деп қойыпты. Жүргізушілерге 5 комплимент айту керек әрқайсысына. Маған айтпай қойсаңыз болады. Баян ханымға өзіңіз. Баян ханымға. Баян ханым бүгін әдемі. Бір. Сұлу. Екі. Балы. Үш. Жұмысына берік. Адам екенін көрініп тұр. Бұты сұлу әрине. Сұлу қайталанып қойды аға. Біреу қалды. Керемет жан. Бәрекелді. Рахмет. Келіңіз, төрлетіңіз. Келес алып бізді қуантып жатырсыз. Бақтиярға бірақ комплимент айтайын. Күйеу бала телесериясын көрдім. Бұты маған ұнады.
жақсы бір көңілді сериал болған сияқты. Рахмет, рахмет. Екіншісін рекламасын көрдім де, бірақ сені байқамадым, ойнайым екен, ойнамайым екен. Бар, бар, бар. Саған сұрақ қояйын деп келдім. Бәрекелді, рахмет. Қош келдіңіз аға. Таңсәрі студиясында сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Мен де қуаныштымын. Бұл енді басталып жатыр ғой, жазғы демалысып тіп. Соның алғашқысы болып, 31-ші арна мен бүгінгі таңсәріге шақырғанына мен де қуаныштымын. Керемет, бізді сізді көргенімізге қуанып отырмыз. Келес алып бізді қуантып тастадыңыз. Бірден тіпті сұхбатымызды бастамас бұрын, сіз сұхбат бастап кеттіңіз ғой Бақтиярмен. Құлпырып кеттік қой тегі мына жерде. Көбінесе енді әлеуметтік желілерде қарап отырсақ, сіз жазғы уақытта да, соңғы уақытта, көп уақытты фазенда да өткіздіңіз. Табиғатқа жақын, әдеттегідей өзіңізге жақын образда. Жалпы шаруашылықтың жұмысы қалай жүріп жатыр? Осыдан бастайықшы. Енді бұлай айтқан кезде, жаңа бір сіздер сюжеттер жүргізіп жатсыңыздар ғой, басқа мамандықта жүріп, басқа бір тірліктермен айналысып. Жан қалауы. Сол сияқты, бейінікі де кішкене осы соңғы карантин уақытында басталды, бірақ негізі алдында да бір ойын болып жүріп еді. Осы орай, осы карантин уақытында келген сияқты болды, бір жердің бір ыңғайы келіп, сол жерге мен стройка бастап кеттім. Бұл енді былай айтқан кезде үлкен өнер адамына былай кішкене біздің жүрісімізбен, біздің жүріс тұрысымызбен кішкене қиындау. Дегенмен де көңілге ұнаса, мана айтып жатқандай, былай жылқыны, қаз, тауықтарды, оның ішіндегі мен бір басқа да ойларым бар, кішкене кішігірім зоопарк сияқты, оның ішінде бір жаңағы павлиндер, қояндар, мен жақсы көретін сондай бір дүниелерді өзімше ойлаймын да, бір ол тек қана атакәсіп қой, ол тек қана бір мал бағып ол жерде отыру емес, ол бір демалыс орнына айналатындай бір жағдай жасағым келеді. Сондықтан иә, 2 жылдан бері сонымен айналысып жүрмін. Осы 2-ші жаз біз биыл біраз жылқыларды өзімізге мінетін, инстаграмнан көрген сияқты демалатын былай кішігірім өзімізге жасап қойдық. А негізі ол жерде не бойынша, жоба бойынша мал семіртіп халыққа ұсынатындай бір ет шаруашылығымен айналысу, ол да енді басталатын қора қопсысы, тұратын жері, жемі, суы барлығы былай дайындалып қалған сияқты. Ең бастысы ол жерге жақсы үй салынды, ол жерде де келіп қонақ болуға болады, отыруға болады деген сияқты. Болашақта ол жерде сау мал, қымыз, демалатын аттар және осы ет былай шаруашылығы деп айтса болатын шығар, сондай бір кішігірім жанұялық бизнес болсын деген ой. Сондықтан өзіме былай ұнайды. Жоба жоспарымыз орындала берсін, біз тек тілекшіміз. Рахмет. Сіз ол жерде менің ойымша жұмыс деп жатсыз, бизнес деп жатсыз, иә? Менің ойымша сіз ол жерде бір демалатын сияқтысыз. Иә, мен соны жаңа айтып отырмын. Бұл негізінен бір бизнеске қадалып қалған нәрсе емес, бір үлкен демалыс орны болу керек. Ол демалыс орнына қымыз ішуде, саумал көруде, атқа мінуде, жамбы ату болсын, көкпар ойнау болсын, барлығы сол жерде болу керек деп ойлаймын. Бәрекелді, өте керемет. Мынау біз сіздің инстаграмыңыздан бір нәрсені байқап қалдық. Сіз осы соңғы кезде мына бір постты салған екенсіз. Ақтөбеде менің сахналық киімдерімнің көшірмелері толып жүр екен деп, мінекей құрметті көрермен экрандарыңызда көрсетіліп тұр. Иә, осы постта мен 2 түрлі киім үлгісін салдым, жаңа біреуін көрсеттім. Иә, міне біріншісі. Мынау менің, мынау екіншісі. Иә. Бірінші фотодағы киім ол маған Жадо сыйлаған, біздің белгілі дизайнер қарындасымыз. Оның Құйын деген топтама дейді ғой, сол болған. Соның ішіндегі ең басқа жүретін киімдерін маған бір кезде сыйлап, соны кигенмін. Соған ұқсатып кеше біз Есет Батыр атамыздың, бабамыздың 355 жылдық асына барғанмын Ақтөбе қаласында, Бештабақ ауылында. Сол жерде мен көріп өзім таңғалдым. Сол кезде қарасам, иә, сіздің киіміңізге қарап тік-тік деп соны неғылғанбыз. Ана бала тағы да келесі суреттегі бала, ол Храмтаудың баласы екен. Ол костюмда менің Талдықорғанда тігілген костюмімнің көшірмесі. Кезінде бұл костюмнің да өзінше былай Димаш үлкен неге Қытайда қатысқан кезде сол жердегі режиссерлардың ең бірінші көзі түскен костюм болған. Димашқа біз сол менің костюмімді бергенбіз, тігуге үлгірмей, бірақ енді кішкене несі келмеді ма, киілмеді.
келмеді. Бірақ әлемдік деңгейдегі режиссерлардың көзі түсіп осы костюмді таңдаған соны. Жас балаларда қазір менің костюмімді ұқсатып тіккен. Бұл айтқан кезде енді қалжың бір жағы, бір жағы маған өзіме ұнайды. Менің киіміме жастар еліктеп, киіп жүрсе. Жастардың тілімен айтқанда аға трендсеттер болдым дейсіз ғой, иә? Трендтердің. Енді бұлай айтқан кезде біраз уақыттардан бері осы былай костюмді көп тігетін ер балалардың арасында енді өмір қылайын жазыпты көп адамдар былай айтып жүреді сахнаға деген киімдерді. Сахналық образға ерекше мән бересіз, ол деген көрерменге деген құрметіңіз, сахнаға деген құрметіңіз. Енді кез келген көшеде киіп жүретін киіммен де сахнаға шығып кететін әншілерді, өнерпаздарды көрдік. Ол әрине талғамның бір жағынан жоқтығы, бәлкім көрерменге деген бір сыйластықтың сәл мүмкін азырақ болуы шығар. Енді әркімнің өз ой бар. Біз енді сахнаға бала күнімізден осы жауапкершілікпен қарауды үйренгенбіз. Сондықтан енді филармонияның да бізге әсері болды. Мен 22 жылдан бері филармонияда жұмыс жасаймын. Негізгі көп костюмдеріміздің барлығы осы филармония тіккізген. Онымен қоса Алматыда тіктік. Берік ағамыз кеше марқұм. Осы жерде көптеген арт сахна, бірдеңе сахна деген әйтеуір салондар болды. Солардың барлығына 20 жылдың көлемінде көптеген костюмдер тіктік, оның барлығы енді халықтың аузында жүр деп айтуға болады. Ал енді міне осындай көшірмелерді көрген кезде мынандай сезім болған жоқ па? Енді осы сіздің ерекшелігіңіз Өмірқұлаға, иә? Осындай әдемі сахналық образбен, қазақи нақышта шығасыз, және де өте әдемі костюмдер. Ал соны бір көшірме ретінде бүйтіп көшіріп алған, немесе қалай айтсақ болады, ұрлап алған деп те бір сондай бір сезім болған жоқ па сізде? Былай айтқан кезде бірден көрген кезде маған ол мынау менің костюмдерімнің көшірмесі ғой дегенде, енді ол жігіттер де енді иә сіздің костюміңізге қарап тіккізгенбіз деп. Бірақ ең бастысы ол мендегі костюмдердің тігісіне, несіне қарасаңыз ол басқаша болып келеді да. Мысалы кеше балаларға айтқан кезде мына жерінде тұрған ол искусственный нелер салған ғой жігіттер, а мендегінің өзі ол екі түлкі, ол кәдімгі салынып алынған, ол Қазақстандағы түлкілер емес, ол бір шетелдегі әдейі келетін біреуі бір иықты жауатындай. Ол кәдімгі натуральный нелер, түлкілердің несі. Сондықтан әрине қарап тұрған кезде ол көшірме екені, кішкене сапасы төмендеу екені көрінеді. Ал дәл солай болып тігілсе мүмкін басқаша көрінер бе еді. Ал негізінен былай қызғаныш ондай жоқ. Мен әдейі жадуға жібергенмін. Жадо не деп айтар екен, мен идеям ұрлап алыпты деп. Кейбір адамдар қызық қой, бірақ о керемет, күшті екен деп сөйтіп жазған кезде мен де былай ойладым, несін қызғанамыз. Еліктеп кисе меніңше жақсы. Әр қазақ менің жалғызым, сіздің артыңыздан еріп келе жатқан інілеріңізге бір қамқорлығыңыздың бір нышаны. Жақсы аға, жақында қуанышты жаңалық болды. Әлшекей Бектібайұлы атындағы медаль иелендіңіз. Сізді құттықтаймыз біріншіден. Рахмет. Болсын аға. Енді қоғамдық медальдарды әйтеуір әр жерлерге барған кезде тағып жатамыз ғой. Соның бірі ол да Әлшекей атамызға берілген үлкен ас. Соған біз тағы да Ақжол ағамыз бар, мен бар, сол Жадыра бар, Гүлмира Әлібай бар, сол Жаңақорғанда өткен екен ол кісі. Соның ұрпақтары сол Әлшекей бабамызды көтеру мақсатында конференция болсын, концертін болсын, кітабын, сондай барлық нәрселерін жасап, осындай медаль арнап, сол мерекеге арнап шығарып, соның барлығына дәулескер күйші Жаңақорған өңірінде өткен зерттеу енді әлі енді қолға алынып жатқан. Бұйырса жақында отырар сазы Әлшекейдің шығармаларынан концерт беруге дайындалып жатыр. Сол сияқты енді іс-шараларға өтіп жатқан соның медалін тағып қайтқанбыз. Ол да біз үшін үлкен қуаныш. Әр қазақтың тұлғаларын насихаттау, оны халыққа жеткізу ол ұрпақтың міндеті деп есептеймін. Дұрыс айтасыз. Соңғы уақытта енді күз келді, өзіңіз айтып жатқандай енді шығармашылыққа қайта оралып жатырмыз, жаңа әндер, жаңа тыныс ашылды дегендей. Шығармашылықта қандай жаңалықтар болып жатыр, соған келсек? Енді мен карантин болсын, қай уақыт болсын, әйтеуір творчествомызды ол
бірінші орынға қойып жүретін өнерпаздардың бірімін деп ойлаймын. Сондықтан біздің әндеріміз жазылу үстінде. Осы жаңағы мен фазендаға барғаннан кейін сол фазенда жақта қазақтың қалған ерке сай деген әнді әттең тонын келте сай бұрынғы. Сол әнге осы жақын арада 5-6 ай бұрын жас шық білатқан кезде біз бейнебаян түсірген, біз оны той думаны бар, оны каналдары, қазір әлеуметтік желімен ақтарайтын болды ғой. Сондықтан халық мені жақсы көретін көрермен көріп шықты деп ойлаймын. Одан кейін біраз әндерді жазып жүрміз. Бүгінде сіздерге жаңа әнімді алып келіп отырмын. Ол қырғыз еліндегі Гүлжігіт деген бауырымыз бар екен. Соның бір жақсы әні маған ұнап, оған қазақша текст жаздырып, осы жерден Рамазан Амантай деген балам десем де болады, өзім досымның ұлы. Сол әнді тағы да бейнебаянмен шығарсақ деген ойымыз бар. Негізі былай сайттарға да салмай, бейнебаянда түсіріп, сосын барып халыққа беремін деп едім. Сіздер шақырғасын қимай сол әнді алып келдім. Бәрекелді. Бүгін бізде тұсаукесер, алдын ала айтып қояйық. Айта берейін деп. Вот таңсәріде эксклюзив. Өмірқұл аға, біздің көрермендеріміз де сіз бізге қонаққа келген кезде өзінің мүмкіндіктерін құр жібергісі келмейді. Құттықтау бар екен. WhatsApp-қа хабарласқан: ассалаумағалейкум, таңсәрінің ұжымына. Бүгінгі менің жұбайым Сандуғаштың туылған күні еді. Соған әнші ағамыз, Өмірқұл ағамыз құттықтаса жақсы болар еді. Көп рахмет, жұмыстарың сәтті өтсін. YouTube арнасына сақтап қоятын едім дейді. Сандуғашты туған күнімен шын жүректен құттықтап жібереміз. Өмірқұл аға, Сандуғашты құттықтап жіберсеңіз. Сандуғашты шын жүрегіммен туған күнімен құттықтаймын, деніне саулық тілеймін, жанұялық бақыт тілеймін. Жаңа жолдас айтып жатыр, жолдасымен өбірлі шүбірлі болсын, алланың берері көп болсын, дендеріңіз сау болсын. Өмірқұл Айниязов. Бәрекелді, көп көп рахмет. Тағы да хабарламалар бар ма? Оны қазір әзірше іздеу керек болады. Тағы да хабарламалар бар. Бақтияр, мен сұрағымды қоя берейін. Жаңа біз жастар туралы айта бастадық қой, енді жас өнерпаздар туралы. Қазір енді жастарға барлық мүмкіндіктер бар, әлеуметтік желілер бар, тез танылады, тез жаңағы жұлдыз болып кетуге де мүмкіндіктері бар. Дегенмен сахна мәдениетін көбіне ескермейтін, оғаш қылық көрсетіп жататын, сахнадан тыс уақытта да өрескел қылықтармен көзге түсіп жатқан жастар бар. Осы орайда не айтар едіңіз? Енді мүмкін жауапкершілікке шақырамыз ба, жоқ әлде ағалық бір ақылымыз бола ма? Енді біздің әлеуметтік жер кішкене дұрыс жолда тұрған жоқ деп айтсам болатын шығар. Өйткені әлеуметтік жердегі біздің көрермендеріміздің әлі санасы дейміз ба, былай интеллектісі дейміз ба, кішкене төмендеу сияқты болып тұр. Өйткені халық жақсы нәрсені көрмейді. Теріс болса, сол кішкене ерсі болса, немесе оғаштау болса, немесе сол құлап қалса, итер жіберсе деген сияқты сол дүниелерді, сосын ыржың-ыржың біздің еркек балалар қарасаң, әйтеуір бөкселерін қисаңдатып билеп атқан бір еркек әйтеуір жүрген, солардың барлық кішкене біздің халыққа қызық болып тұрғаннан кейін, оны мен жасаған адамнан көрмеймін, біз тұтынушы адамнан көруіміз керек. Тұтынушылардың санасы кішкене сол төмендеу деңгейде тұрғандықтан, соған да біздің жастар сол қалай еді бұрын өнер халықты сүйрейтін болса, біз қазір халыққа қарай өнер адамдары төмен түссек сол жақсы көреді деген ойменен сол шешінуге, секіруге, бұлғаңдауға, сондай нәрсеге кішкене бейімдеу болып келіп атады. Дәл осы сөзді мен естіген, сіз екінші адам болып тұрсыз ағалардың ішінен. Өйткені біріншісі ол менің сүйікті актерім, актер ағам Дулыға Ақмолда дәл осы сөзді айтқан еді. Бұрындары халықты өнер адамдар сүйрейтін еді, қазір керісінше еді. Иә, керісінше. Сондықтан енді бұған халықтың әлеуметтік желіде отыратын тұтынушы адамдардың деңгейі жоғары көтеріледі ғой деген ойдамыз. Сондықтан енді әрине жас балалар оған берілмей, жақсы әндерді көрсетсе, жақсы өнер көрсетсе, жақсы киім көрсетсе, меніңше сол дұрыс. Баяғыда жігіттерге айтатын едік, сері деу, ойбай сері тек қана жаңағы қызға барады екен, арақ ішеді екен, қыдырып жүреді екен деген сияқты деңгейге түскенбіз, олай емес. Сері жігіт деген ол әдемілігін көрсету, сұлулығын көрсету, үлгі болу жастарға, артынан керемет бір ой қалдыру.
қалдыру деген сияқты сондай бір жақсы нәрседе болу керек. А біздің халық сондай бір анайы нәрселерді ғана қарауға құмар. Сондықтан ол әнегіне өкінішті біздің жастарға да дұрыс нәрсе көрсетсе, бірақ өзімнің шәкірттеріме, қасында жүргендеріме айтамын. Жақсы нәрсе жерде қалмайды. Жаман нәрсе бір күн жалт ете қаларсың, ертең жоқ болып кетеді. Сондықтан әдемі киімменен, әдемі өнерменен, термені, халған осы 20 жылдан аса орындап келе жатырмыз. Ешкімнен қорғалған жоқпыз, ақшадан да қорғалған жоқпыз. Үйден де, машинадан да, жанұядан да, жүрістен де, тұрыстан да, сондықтан жақсы нәрсемен айналысындар деп барлығына айтуға, әжеуір үлгі болуға тырысамыз. Барлығын өнер өмір көрсетеді. Дұрыс айтасыз. Ризық несібе адал істен болады міндетті түрде. Осыны айтқаныңызға алғыс айтамыз аға. Енді қазір жарнаманың уақыты, кейін өздеріңізге уәде еткендей Өмірқұл ағаның орындауында тұсаукесер тек 31-ші арнаның көрермендеріне арналған кереметтей әннің тұсауын кесетін боламыз. Бізден алыстамаңыздар. Келді. Құрметті көрермен, 31-ші арнаның эфирінде тұсаукесер. Көп рахмет. Бізді тамашалап отырған барша қыз келіншектерге, әдемі аруларға осы айгүні мәнін арнаған Өмірқұл ағамызға алғыс айтамыз. Аға, көп рахмет. Шығармашылықта жетістіктеріңіз көп болсын. Біздің Әмін. Студиямызға жақсы жаңалықтарымен ғана келе беруді жасын. Әмін. Құрметті достар, көзді ашып жұмғанша 2 сағат өте шықты, бірақ біз сіздермен ертең 7:00-де 31-ші арнада қайта жүздесеміз. Ал күндеріңіз сәтті өтсін, ертең қайта кездескенше аман сау болыңыздар!